Жуырда мемлекет басшысының ақпараттық Қазақстан 2020 мемлекеттік бағдарламасын бекіту туралы жарлыққа қол қойғаны белгілі. Аталған құжаттың басты мақсаты Қазақстанның ақпараттық қоғамға өтуін қамтамасыз етуге жағдай жасау. Яғни ол мемлекеттік басқару жүйесінің тиімділігін арттыру, инновациялық және коммуникациялық инфрақұрылым қолжетімділігін, ақпараттық орта мен ақпараттық кеңістікті қалыптастыруды көздейді. Алға қойылған индикаторлық мақсат бойынша 2020 жылға қарай Қазақстан Біріккен Ұлттар ұйымының әдістемесі бойынша электрондық үкімет индексінде алғашқы 25 мемлекеттің тізіміне ену қажет. Сондай-ақ компьютерлік сауаттылық деңгейі 80%-ға өсіп, елдің жалпы ішкі өніміндегі ақпараттық коммуникациялық технологиялар саласының үлесі 4%-ға жетуі қажет. Ақпараттық Қазақстан бағдарламасының басқа да міндеттері жөнінде толығырақ шолушымыз Жандос Жұмабек баяндайды. Мемлекеттік бағдарлама негізгі 4 бағытты құрайды. Мемлекеттік басқару жүйесінің тиімділігін арттыруды қамтамасыз ету, инновациялық және ақпараттық коммуникациялық инфрақұрылымның қолжетімділігі, қоғамның әлеуметтік, экономикалық және мәдени тұрғыда дамуы үшін ақпараттық ортаны қалыптастыру, сондай-ақ отандық ақпараттық кеңістікті дамыту мәселелерін шешуге бағытталған. Бағдарламадағы 4 бағытты іске асыру үшін 2020 жылға дейін келесі индикаторларға қол жеткізу жоспарланып отыр. 2017 жылы билеттер электронды нұсқада сатылатын бағыттардың үлесі 40%-ды, 2020 жылы 100%-ды құрайды деп көзделуде. 2017 жылы қазақстандық телеарналардың таралу географиясы 100 елді қамтитын болады, ал 2020 жылы 110-ға жетеді деп күтілуде. 2020 жылға қарай халықтың компьютерлік сауаттылығы 80%-ды құрауы тиіс. 2020 жылға қарай Қазақстанда эфирлік цифрлық желі құрылып, ол ел тұрғындарының 95%-ын эфирлік хабар таратумен және еліміз аумағын 100% спутниктік хабар таратумен қамтитын болады. Мемлекеттік бағдарламаны әзірлеген Көлік және коммуникация министрлігінің ақпараттық технологиялар саласындағы мемлекеттік саясат департаменті басшыларының айтуынша, болашақта әлеуметтік қызметтерді 100% электрондық қызметке өткізу қарастырылып отыр. Электрондық үкіметті дамыту бойынша Бірлескен Ұлттар ұйымының рейтингінде 25 мемлекеттер қатарына кіру, қазір күнде біз 38-ші орындамыз. Сонымен бірге үй шаруашылықтарының 80%-ын интернет желісіне қосу, үй шаруашылықтардың 100%-ын телефондық байланыспен қамтамасыз ету инфрақұрылымымен, соларға қол жеткізу бойынша бірқатар шаралар мемлекеттік бағдарламада белгіленген. Ақпараттық қоғамға өту, ақпараттық коммуникациялық инфрақұрылымды толық қамтамасыз ету, халықты қағазбастылықтан арылтып, телекоммуникациялық инфрақұрылымды дамыту. Бүгінгі күні темір жол, әуе билеттерін сатып алуды, немесе шаруашылық төлемдерін интернет арқылы төлейтін болсақ, енді бюджетке түсетін төлемдер мен халыққа көрсетілетін қызмет түрлерінің барлығын мобильді телефон арқылы іске асыруға болады. Келешекте осы бағдарламада осы істер жүзеге асырылған кезде азаматтар өзіні мобильдік интернет арқылы сол врачқа жазылады, уақытын белгілеп, ол деген врачқа барып келу керек пе, сол интернет арқылы соған кіруіне, қабыл қылу уақытына жазылады, билет сатып алуға интернетті, басқа қызметтерге, соның бәрін интернет арқылы үйінден кіру, қол жеткізу мүмкін, же болмаса жұмыста отырып мүмкіндік жасайды. Электронды үкіметтің мақсаты қызметті электронды түрде көрсету. Қазір халыққа қызмет көрсету орталықтарында қызметтің 90 түрі электрондық портал арқылы жүргізіледі. Бұрын заңды тұлғалар бизнесті ашу үшін айлау уақытын сарп етсе, қазір жарты сағаттың ішінде іске асырылады. Ол үшін халыққа қызмет көрсету орталығынан электронды цифрлық қолтаңбаласыз. Сол арқылы порталға кіріп, барлық ақпаратты енгізіп, өзіңізге қажетті қызмет түрін пайдаланасыз. Мен өзім байқадым, бір қазіргі күнге шейін 30 минут ішінде жаңағы адамдар тіркеп жатыр. Бүгінгі күнге жаңағы осы жылдың басынан айтаты кететін болсақ, 300-ге жуық, жаңағы 270 заңды тұлға осылай тіркелді. Жаңағы интернет арқылы. Соңға ешкімге бармай, ешқандай устав, анау-мынау документтер әкелмей, жаңағы электрондық түрде тіркеуден өтті. Ол барлық мемлекеттік органдардың мәліметтері бір жерде қалыптасып, барлық ақпараттық технологиялар арқылы жаңағы міне бұл нәтижеге жетіп жатыр. Бұдан бөлек бағдарламада халықтың компьютерлік сауаттылығын арттыруда көзделген, әсіресе шалғайдағы ауыл тұрғындарын интернетпен қамту, электронды қызметтерді пайдалану мәселесіне ерекше назар аударылған. Өз кезегінде бұл қазақ тілді интернет пайдаланушылардың санын арттырмақ. Сонымен қатар бағдарламада көрсетілген негізгі мәселенің бірі бұл мынау жаңағы шағын және орта бизнеспен айналысатын кәсіпкерлер, жұмыссыздар, жартылай жұмыспен қамтылған жастар, мынау денсаулығына байланысты мүмкіндігі шектеулі азаматтар, қарттар,
мынау әлеуметтік жағынан қорғалмаған адамдар үшін жаңағы компьютерлік курстар ұйымдастырылады. Біздің қазақ тілді интернет жүйесі дамиды. Көптеген интернет жүйесінде қазақ тілді контенттер құрылады. Бүгінгі күні мысалға ауылды жерге интернет жетті, мектептерге интернет жетті. Соның арқасында, соның негізінде интернетте қазақ тілді пайдаланушылар өте көбейіп жатыр. Бұл біздің кәсіпкерлерге жаңа нарық. Өйткені олар сол қазақ тілді пайдаланушыларға арнап дүкендер ашады, және де әртүрлі контенттер жасайды, жарнамалар жасайды. Бағдарламада интернетті дамытумен қатар электрондық қызмет түрлерін кезең-кезеңмен іске асыруда қарастырылған. Парламент мәжілісінің депутаты Ұласбек Сәдібеков халықтың мемлекеттік қызметтерді электрондық нұсқада алуы алыстағы ағайынның уақыты мен қаржысын үнемдейді деген пікірде. Мысалы, 3G мобильді байланыспен біздің халық саны 50 мыңнан асатын, 2013 жылы халықтың саны 50 мыңнан асатын елді мекендерде қойылатын болса, 2015 жылы халықтың саны 10 мың және одан да көп елді мекендер мен аудан орталықтарында орналастырылатын болады. Сонымен қатар 4G буынды стандартты бұл 2013 жылы Астана Алматы қаласында, 2014 жылы барлық облыстың орталықтарында, 2015 жылы мынау халықтың саны 50 мыңнан асатын елді мекендер болатын болса, 2018 жылы Қазақстанның барлық аудан орталықтарында орналастырылатын болады. Сонымен қатар бағдарлама аясында денсаулық сақтау саласын дамыту мақсатында қажет кезінде телекөпірлер мен консилиумдер саланың жетекші мамандарымен дәрістер ұйымдастыруға мүмкіндік беретін қорғалған бірыңғай ақпараттық желі құрылады. Жандос Жұмабек, Жәнібек Дәулетбек, Хабар, 7 күн.